Төрт мемлекет үшін маңызы зор халықаралық газ құбырының тағы бір желісі іске қосылды. Еліміз арқылы өтетін ірі газ құбырының игілігін жергілікті халық көре алады ма? Шалпы бұл жобаның Қазақстан үшін пайдасы қандай? Жарас Ниязбек толығырақ. Үш жылда 4000-нан астам адам еңбек етіп іске қосылған халықаралық газ тасымалының үшінші желісіне 110 мың газ құбыры жұмсалыпты. Қазақстанның үш облысын басып өтетін газ магистралі жылына 5 миллиард текше метр газды елді мекендерді қамтуға жұмсамақ. Газ тасымалдау қарқынды жүргізілсе, алдағы 10 жылда еліміздің барлық аумағы көгілдір отынмен қамтылады, дейді ұлттық оператор басшысы. Ал құбыр тарту жұмыстарына еңбек күшін сырттан алмау басты назарда болыпты. Қазақстандық азаматтар өшірден көп жұмыс алды жаңа. Ол жаңағы ол саясаттарға қолданамыз, ол саясат сол бойынша қалады. Қазақтың бірінші біздің берілген тапсырма бойынша бірінші қазақтың азаматын бірінші жұмыспен қамтамасыз ету. Қазақстан Қытай магистральды газ құбырының іске қосылған үшінші желісінің ел аумағындағы ұзындығы 1300 шақырымды құрайды. Бұған дейін ашылған бірінші және екінші халықаралық магистральдарды қосқандағы жалпы өнімділік жылына 55 миллиард текше метр газды құрайды. Бұған қоса Қазақстан әрбір 1000 текше метр газ үшін 35 доллар ақы алатын болады. Бұл жобаның іске қосылуы Қытай елі үшін өте маңызды. Газ желісінің мерзімінен бұрын пайдалануға беріліп, ойдағыдай газ тасымалдай бастауы екі ел достығының белгісі деп білем. Қытай тарапының қуанатын жөні бар, себебі Орталық Азияның арзан газын Қазақстан арқылы Қытайға жеткізу үлкен олжа. Ал табиғи ресурсқа бай үш елде отын сатып пайдаға кенелмек. Жарас Ниязбек, Ринат Абулхайыров, Информбюро, 31 арна, Алматы облысы.